34 жастағы Шу қаласының тұрғыны Ұлан Жексен 4-ші маусымға қараған түні ауыр жарақатпен ауруханаға түскен. Ол пышақтаған полиция қызметкерлері дейді. Үй жақы кеп қайтып баратқан кезде сатурниктері, Шу ауданының сатурниктері, полиция қызметкерлері кеше тоқтатып, мені машинаның алдынан ұрып, шығарып, Шәмерден деген заправкадан. Қанша жерден пышақтықты? 4 жерден пышақтықты. Аттарын білесің бе? Білемін. Димаш, Әділ деген сатурник. Жексеновтың серігі Мақсат Сабанбаевтың сөзінше, жанжал мейрамханада отырған полицейлер мен Жексеновтың арасындағы кикілжіңнен басталған. Ол Ұлан екеумізді бір топ полицей қоршап алып, соққыға жықты дейді. Досым екеуміз үйге қарай қайтып бара жатқан кезде полиция қызметкерлері қолдарында пышағы бар. Айтқан сөзге түсінбейді, ажыратса көнбейді. Төбелес шығарып, жабылып 5-6-ауы, яғни Әділ, Димаш жәндегі қызметкерлермен жабылып, айуандықпен үш жерінен пышақ салды. Енді өздерінің орындарына басқа біреуді қойып, өздері жауапкершіліктен кетіп қалмақшы. Мен сіздерден көмек сұраймыз. Жексеновтың әйелі азаттыққа, полицейлердің жақындары кешірім сұрап істі жабуға көндірмек болғанын айтты. Алайда туыстары келісімге келуден бас тартқан. Жексеновтың сұхбатында ат аталған Әділ есімді қызметкер айыпты жоққа шығарды. А тұрғындар бұндай сіздерге айыпты не үшін тағып отыр, қалай ойлайсыз? Олар біз тек сақтап жүрген адамдар ғой бізге. Жек партия қызметкері. Олар өздері бірнеше сотталған ағайындары бар, туысқандары бар, солар жазғырылады ғой. Жамбыл облыстық полиция департаменті оқиға бойынша толымды ақпарат бермеді. Азаттыққа қысқа видеокомментарий жолдады. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 293 бабының 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қазіргі уақытта Жамбыл облысы полиция департаменті өзіндік қауіпсіздік басқармасының қызметкерлері істің толық мән-жайын анықтау үшін барлық қажетті жедел тергеу іс-шараларын жүргізуде. Жексеновтың президентке үндеуіне жария реакция болмады. Ішкі істер министрлігі жергілікті полицияға сілтеп азаттық сауалына жауап бермеді. Облыстық департамент тергеуді Ішкі істер министрлігі бақылап отырғанын айтты. Дәрігерлер азаттыққа Жексеновтың жағдайы орташа деді.